Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қортынды жаңалықтар. Сіздермен бірге мен Эльмира Сыдуақасова. Алдымен аңдатпа. Еңбекқорлық пен төзімділікті талап ететін мамандық. Алдағы жексенбіде машина жасаушылар төл мерекелерін атап өтпек. Қатыгездікпен жасалған қылмыз Заречный кентінде екі адамның мүрдесі табылды. Мол мүмкіндіктер мекені түстік пен Нұрсұлтан қаласынан Есіл ауданына биыл 38 жанұя қоныс аударған. Жыл соңына дейін тағы 4 жанұя көшіп келеді. Отандық тауар өндірушілерге халықаралық сертификат керек. Құжат өнімдерді тек Қазақстанда ғана емес, шетел нарығында да саудалауға мүмкіндік береді. Себебі жер қойнауын пайдаланушы компаниялар өздеріне қажет шикізаттың 50 қызмет түрлерінің 70% өзге мемлекеттерден алып отыр. Бұл жайында жергілікті кәсіпкерлер палатасында өткен дөңгелек үстел отырысында айтылды. Солтүстік Қазақстан аграрлы сала, теріске өңірі дегенде де ойға келетіні бірден алтын дән. Содан бұлар жер қойнауын пайдаланушы компаниялар кейде біздің аймақтағы кәсіпорындарды елемейді. Олардың саны Петропавл қаласында 5-еу. Қайсы болмасын, өз тауарларын қазақстандық нарыққа ғана емес шетелге шығаруға дәмелі. Алайда бірқатар қиындықтар бар. Өзге мемлекеттер бұлай тұрсын, өзіміздің өндіріс ошақтарымыздан барынша отандық шикізатқа көшеміз деп құлшынбайды. Себебі сатып алатын тауар мен қызметтердің сапалы болғандығын қалайды. В 18 году такие закупки. 2018 жылы еліміздің жер қойнауын пайдаланушы іргелі компаниялар жалпы сомасы 16 триллион теңге болатын тауарды сатып алған. Солардың 50% отандық өндірушілерге тиесілі. Ал қызмет түрлерін алып қарайтын болсақ, 70% шетелдіктердің үлесінде. Яғни біздің кәсіпорындар инженерлер, геологтар, IT мен білім беру салаларының мамандарын өзге мемлекеттерден шақыртады. Қазір бұл бағыт біздің республикада да дамып келе жатқан атап өту қажет. Алдағы уақытта көрсеткіш қазақстандықтардың пайдасына қарай өзгереді деген үміттеміз. ArcelorMittal Теміртау болса, қазақстандық өндірушілерді барынша қолдауға тырысады. Суда алғашқы жарты жылдықта іргелі кәсіпорын жалпы құны 189 миллиард теңге болатын шикізат пен қызмет түрлеріне қол жеткізген. Компания сатып алатын өнімдердің 65% отандық тауарлар. Өндіріс ошағы өкілдерінің сөзінше бұл көрсеткішті олар қуана-қуана 100-ге дейін жеткізуге дайын. Бар гәп сонда. Акционерлік қоғамының сұранысын еліміздегі зауыттар толықтай қанағаттандыра алмайды. Біз жұмысқа қажетті бөлшектерді шетелден алуға мәжбүрміз. Егер олар Қазақстанда шығарылса, міндетті түрде сатып алар едік. Бұл ретте үкімет тарапынан отандық кәсіпорындарға көрсетілетін қолдауды күшейту қажет деген ойдамын. Ұзақ уақытқа төмен пайыздық үстемемен несие беру керек. Сонда қазақстандық өндіріс ошақтары ассортименттерін кеңейтіп, қуаттылықтарын арттыру мүмкіндігіне қол жеткізеді. ArcelorMittal Теміртау көпке үлгі, алайда олардың тәжірибесіне ірі компаниялардың барлығы бірдей сүйенгісі келмейді. Отандық кәсіпорындардың бірқатары шығарылатын тауардың сапасын тек халықаралық сертификатқа сүйеніп мойындайды. Құжатқа қол жеткізу бір минуттық іс емес, әрі қомақты қаражат талап етеді. Осылайша қазақстандықтар серіктестерінен қағылып жатырым. Бұл ретте көмекке қазиндастри орталығы келеді. Мамандар сертификатты алуға қол үшін созбақ. Қазір сайтта тіркеу жүріп жатыр, ал екі аптадан соң теріскейге сарапшылар атпасын бұрып сұрақтың шешіміне кіріседі. Айта кетерлік маңызды жайт, аталған акционерлік қоғам құжатты алуға қажетті қаражатпен де көмектесеміз деп отырым. Эльмира Сыдуақасова, Даниил Тарасов, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Елімізде қыркүйектің соңғы жексенбісінде машина жасаушылар күні аталып өтіледі. Экономикамыз үшін аса маңызды саналатын сала қызметкерлерінің жұмысы қиын. Төзімділік пен еңбекқорлықты талап ететін кәсіп. Өңірде бұл салада талай жылдан бері тер төгіп ел дамуына өз үлесін қосып жүрген отбасылар бар. Төл мерекелері қарсаңында арна тілшілері іргелі өндіріс ошақтарының біріне бас сұқты. Сөз тізгіні Саят Ермекте. Көппейінді жабдықтар зауыты Петропавлдағы ең ірі кәсіпорындардың бірі. Негізгі бағыты пайдалық қазбаларды өндіруге арналған бұрғылау жабдықтарын шығару. Бұдан бөлек мұнай, газ, энергетика және ауыл шаруашылығы салаларына қажет қондырғылар да жасалады. Зауыт жұмысын 99 жылы бастаса, содан бері мұнда дәнекерлеуші Евгений Самусенко жұмыс істейді. Сөзінше екі бөлшекті біріктіру сырт көзге қарапайым көрінгенімен шын мәнінде күрделі шаруа. Алайда 20 жыл ішінде қол әбден үйренген. Мұнда еңбеккерлер зауытта аса қадірленеді. Есть такие вещи, которые кроме меня никто не варит. Менен басқа ешкім дәнекерлемейтін дүниелер бар. Гидро басқару қондырғылары мен шиыршықты қармау сияқты жабдықтарды тек маған сеніп тапсырады. Жұмыс жететін, шама шарқымша атқарып жатырмын.
Ал 2013 жылы Евгений Самусенко заводқа ұлы Андрей Самусенконы алып келеді. Әкенің ақылын тыңдап осында жұмысқа келгеніне ол өкінбейді. Осымен 6-шы жыл Андрей металл кесуші боп еңбек етеді. Постоянной работы не было. Жұмыс таба алмай ұзақ жүрдім. Сосын осында келдім. Әкеме рахмет. Айына 20 тоннадай металл келеді. Оларды өлшеп, механикалық арамен кесу менің жұмысым. Өндіріс ошағында тер төгетін бұл жалғыз отбасы емес. Әкелі балалы Ермолаевтардың оқиғасы басқаша. Әкесі ұлын емес, керісінше ұлы әкесін жұмысқа ертіп келген. Андрей инженер құрастырушы, ал Юрий Ермолаев қатардағы токарь. Близкий человек рядом всегда. Жақын адамның жаныңда. Бұдан артық не керек? Жұмыс өте жауапты. Сызбалардан қате жіберсең, дайын өнім жарамсыз болып қалады. Сыном работать очень отлично, знаешь? Олыммен еңбек еткен ыңғайлы. Сызбалардан шатасып жатсаң, мен жайды түсіндіріп береді. Металмен жұмыс деген қызық қой. Алдыңа тат басқан, жаман сынықта келеді. Ал сен одан әдемі, жып-жылтыр бөлшек жасап шығарасың. Өндіріс ошағындағы әсте оңай емес жұмысты 160 адам атқарады. Айына олар орташа есеппен 110 мың теңге алады. Байқағанымыз еңбеккерлердің басым бөлігі орта жастағылар. Зауытта жас мамандардың табыстылығы байқалады. Өскелең ұрпақ токер, дәнекерлеуші, кесуші сынды мамандықтарды таңдай бермейді. Таңдаса да өндіріске келуге құлықсыз, өйткені жұмыс ауыр. Мәселен, осында практикадан өткен студенттердің небәрі 30% диплом алған соң жұмысқа қайта келеді екен. Өндіріске жастарды тартуға тырысып ақ жатырмыз дейді. Басшылық керек болса, кәсіпорын оларды өз базасында оқытып, тиісті машықтарға үйретеді. Қаржы мен күш бұған көптеп жұмсалуда. Жұмыс қолдары керек, өйткені тапсырыс берушілер баршылық. Өнімді орын зауыт отандық іргелі компанияларға да шетелге де саудалайды. Основными потребителями. Негізгі тұтынушыларымыз Қазтомпром, Қазмұнайгаз және Қазмырыш сынды іргелі компаниялар. Ал 2011 жылдан бастап жабдықтарды Ресей мен Өзбекстанға жөнелтеміз. Бір жылда шығаратын өнімдеріміздің 25-30% экспортқа шығарамыз. Бүгінде Беларусь нарығына ену мәселесі қарастырылып жатыр. Жасалатын қондырғылардың тізімі де кеңейіп отырады. Мәселен, биыл зауыт 5 жаңа өнім түрін игеріп отандық нарыққа шығарған. Бірақ өзекті проблема жұмыс істеп тұрған 250 білдектің басым бөлігі ескі. Олар да жөндіп жаңарту үшін зауыт миллиондап қаржы жұмсайды. Биыл кәсіпорын жалпы сомасы 680 миллион теңгенің тапсырысын алған. Келер жылы бұл сома айтарлықтай өсуі тиіс. Саят Әрмек, Жұлысбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Заречный кентінде екі адамның мүрдесі табылды. Қыркүйектің басында қала тұрғыны саяжайлар учаскелерінің арасымен жүріп келе жатып адамның қаңқасын байқап қалған. Ол дереу полицияға хабарлайды, ал келесі күні криминалистер тағы бір мәйітті табады. Сараптама көрсеткенде қаза тапқандардың бірі тұрғылықты мекенжайы жоқ 36 жастағы ер азамат, екіншісі оның танысы әйел адамның мүрдесі болып шыққан. Алдын ала мәліметтерге сәйкес қылмыс шілде айында жасалған. Оқиғаның мән-жайын полицейлер анықтап жатыр. Қатыгездікпен жасалған қылмысқа қатысы болуы мүмкін күдікті көрші облыста құрықталды. Қайтыс болған әйел оқиғаның куәсі болған. Екі адамды өлтіруге қатысы бар деген күдікпен көрші облысқа жасырынған 1984 жылы туған облыс орталығының тұрғыны ұсталды. Аталған фактілер Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы адам өлтіру бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Күдікті қазіргі уақытта уақытша ұстау изоляторына қамалды. Өзге де жаңалықтарға кезек берсек, үстіміздегі жылдың алғашқы 6 айында өңірге Ресейден 6 мыңнан астам турист келген. Демалушылардың саны алдағы уақытта одан әрі артуы мүмкін. Өйткені өлкеге көрші елден бір топ турагенттік басшылар келді. Олар Ресейдің сұлу табиғатын тамашалап Петропавлдағы көне ботаникалық бақта болды. Тілшіміз толықтырсын. Биыл ботаникалық баққа 107 жыл толыпты. Бүгінгі күні мұнда әр құрлықтан әкелінген пальмалар мен гүлдердің түр-түрі бар. Олардың әрқайсы өзіндік тарих және қасиеттерімен ерекшеленеді. Мәселе мынау құрма пальмасы. Ол осы бақтағы өсімдіктердің ішінде ең көнесі. 240 жыл толған ағаш өңірге 1795 жылы жеткізілген екен. Бұның бәрін төмендік меймандар таңданыспен тамашалап жүр. Бұл менің Қазақстанға алғаш келуім. Маған бұл жердегі мәдениеттің сақ талуы ұнады. Адамдары да өте қонақ жай. Осы аймаққа біздің агенттіктен туристер талай рет жолданды. Енді өзім келіп отырмын. Туристік агенттік басшылары бақтағы гүлдер мен ағаштардың әсемділігіне тамсануда. Қонақтардың осындағы мамандарға айтар ұсыныстары бар. Мәселен, Виктория Матрес саябақта көбелектер мен құстардың үні жетіспейді деген ойда. Дегенмен нәзік жандыға әсіресе өңіріміздің табиғаты қатты ұнаған.
Много где поездила. Туристердің басым бөлігі Бурабайға ағылып жатады. Мен оларға енді Шалқар мен Имантаусында жерлерге баруды ұсынар едім. Себебі маған бұл аймақтың табиғаты өте қатты ұнады. Демалушыларды орналастыруда және жолға қатысты кейбір мәселелер туындайтын көрінеді. Дегенмен бұл шешімі бар дүние. Келесі жылы осында отбасымен қайта келуді жоспарлап отырмын. Өңірге Ресейден келетін демалушылар саны жыл сайын артып келе жатыр. Мәселен, алғашқы жарты жылдықтың өзінде солтүстік Қазақстанға көрші елден 6000-нан астам турист келіпті. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бақылау қадағалау органдары өкілдерінің кәсіпкерлер алдында есеп беруі. Қыркүйектің 30-ы күні, яғни дүйсенбі, Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада сағат 15:00-де осындай шара өтеді. Бүкіл ел көлемінде алғаш рет өткізгелі тұрған жиын мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы аясында қолға алынып отыр. Онда бақылау қадағалау органдарының өкілдері атқарып жатқан жұмыстары мен тексерулері жайлы баяндама жасайды. Сондай-ақ жиі тіркелетін заң бұзушылықтар туралы айтып, оларды жою жолдарын кәсіпкерлерге қатысты заңдағы өзгерістер мен талаптар да түсіндірілетін болады. Так как наш регион является аграрным, то солтүстік Қазақстан облысы негізінен аграрлы аймақ болғандықтан жер қатынастары саласында түрлі мәселелер мен бұзушылықтар жиі туындап жатады. Сол себепті шараға мемлекеттік инспекция басқармасы, облыс әкімдігінің жер инспекциясының өкілдері қатысады. Еңбек инспекциясының мамандары да болады. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын ұсынады. Биоакустикалық түзету. Процедура барысында ми өзін-өзі емдейді. Бұл әдіс мінез құлық, сөйлеу және үйренушілік қабілеттерінің бұзылуын түзету кезінде жақсы танылған. Мекенжай, Горки көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ үйі. Бізді жалғастырайық. Ел бойынша президенттік жастар кадр резервіне құжаттарды қабылдау жүріп жатыр. Өз білімі мен біліктілігін республика бойынша бүгінде мыңдаған адам сынап көруде. Байқау 4 кезеңнен тұрады. Алғашқысы ағымдағы айдың 30-ына дейін жалғаспақ. Осыған орай облыс орталығында қаланың жұмысшы жастармен кездесу өтті. Шара барысында мамандарға конкурстың шарттары түсіндірілді. Жиынға мемлекеттік қызметшілер, кәсіпкерлер мен жұмысшы жастар жиналды. Онлайн тіркеуден 150-ден астам адам өткен. Бүгін солармен мемлекеттік қызмет істері агенттігінің жергілікті өкілдері жүздесіп, президенттік жастар кадр резерві бағдарламасымен таныстыруда. Оның негізгі мақсаты Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауында айтқан, ол президенттік жастар резервінің соның іріктеу бірінші қазір сабы жүріп отыр. Соған жастарды қамту, жастарды шақыру осы резервқа. Мемлекеттік қадрлық резерв, ол бірінші оның мақсаты біздің жастардың арасында белсенді жастарды таныту. Содан кейін соларды іріктеу жүргізілгеннен кейін оларды әртүрлі лауазымдарға орналастыру. Резервке өтуге еңбек өтілі 5 жылдан кем емес, кез келген азамат өтініш білдіре алады. Жасы 35-тен аспауы қажет. Қазір бірінші деңгей өтіп жатыр. Яғни онлайн тіркелу, содан кейін қазан айында тестілеу болады. Одан әрі қатысушылар жоба орғайды. Нәтижесінде бүкіл ел бойынша 300 адам іріктелініп алынады. Такой проект это замечательная возможность. Бұл жастар үшін үлкен мүмкіндік. Осы бағдарламаның арқасында әр саланың маманы өз қабілетін көрсетіп, еліміздің дамуына үлес қоса алады. Құжаттарды қабылдау 42-тің бірінен бастап 30-ына дейін жалғасады. Ол онлайн жүйесі арқылы жүзеге асырылады. Іріктеуден сүрінбей өткен азаматтар 7-90 айында Нұрсұлтан қаласында өтетін ұлттық комиссия отырысына жолдама алады. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бұл Есіл ауданына еліміздің оңтүстігі мен Нұрсұлтан қаласынан 38 отбасы, яғни 101 адам көшіп келіпті. Қоныс аударушыларды қабылдау әлі де жалғасады. Жыл соңына дейін тағы 4 жанұяны қарсы алу жоспарланып отыр. Күнгейден келген ағайынға тиісті жағдай жасалады. Мемлекет қолдауын тиімді пайдаланған Мырзахметовтер әулеті қазір өздерінің азынаулық кәсібін дөңгелетіп отыр. Ары қарай әріптесім Бердімұрат Баймұқан баяндайды.
Мырзахметовтар отбасы шілде айында Алматы облысына қарасты Еңбекші Қазақ ауданынан қоныс аударған. Оларға жалпы соммасы 1 миллион 300 мың теңге көлемінде мемлекеттік квота беріліпті. Жануя сол ақшаның көмегімен бүгінгі күні жаңа баспананың түтінін түтетіп отыр. Үйдің іші жайлы әрі кең. Күнгейден келген ағайындар солтүстіктің құбылмалы ауа райына да үйреніп қалыпты. Көршілермен де тез тіл табысып кеткен екен. Қыздардың оқу үлгерімі де жақсы. Hey, Laura. Hope I are you? I'm waiting to tell. Баян Тайменова күміс алқа иегері. Үш ұл мен үш қыз тәрбиелеп отырған нәзік жанды үкіметтен көрсетілген көмекке алғысы шексіз. Жақсы бәрінгі көршілеріміз де, бәрінгі жақсы араласып тұрамыз. Үш ұлым Алматыда үлкені жұмыс істейді, екіншісі армия қатарында. Үш қызым осы жерде қазақ мектебіне барып, барлық жаңа мектептен берілетін көмектер тегін тамақпен қамтамасыз етіліп жатыр. Отағасы Нұрболат Мырзахметов келесі алысымен кәсіпкерлікке ден қойған. Ол бастау бизнес жобасының аясында оқудан өтіп, 260 мың теңге көлемінде грантқа ие болыпты. Сонымен қатар мемлекеттік бағдарлама аясында 1,5 миллион теңге несие рәсімдеп, сол ақшаға 5 бас ірі қара мал мен 10 қой сатып алған. Қазір ісі ақырындап алға басып келеді. Ер азамат аз уақыт ішінде жерге көкөніс те егіп үлгерген. Қазір алғашқы өнімін жинап, қысқа қамдану үстінде. Қысқа біраз малымызға азық жинадық, шөп, жаңағы 2 мая шөп жинадық, жемін түсіріп алдық, 3-4 тонна. Енді қысқа азығымыз дайын. Өнігін біз жақта мысалы көбінше сат алма, ондай мал ұстауға кемейді Алматы облысы. Жер тар. Бүйірдің жерін көріп атырмын, жер жағдай кем екен. Малға жайлы, сондай жаңағы ыңғайлы да бүйір. Сонымен соғыс жаққа сол мал басын өсірсем ба, сондай етпен айналыссам, сүтпен айналыссам деген оймен сондай мақсатпен келгенмін. Жалпы жыл басынан бері Есіл ауданына оңтүстік өңірлер мен Нұр-Сұлтан қаласынан 38 отбасы қоныс аударыпты. Олардың 33-і еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 15 миллион теңге көлемінде субсидия алған. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Облыс орталығында еңбек күні аталып өтілді. Дәстүрлі шарада жұмысшы жандардың қоғамдағы алатын орны туралы айтылды. Және өңірдің дамуына үлес қосып жүрген азаматтар мен компания өкілдері марапатталды. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Жиынның басында сөз алған облыс әкімінің орынбасары Асқар Сақыпкереев барша жұртты айтулы мерекемен құттықтады. Елбасының жарлығымен жыл сайын 42-нің соңғы жексенбісінде атап өтілетін мереке еңбек күні белгіленді. Бүгін біз елбасының бастамасымен жыл сайын дәстүрлі түрде өткізілетін облыстық еңбек жолы байқауының жеңімпаздары мен үздігерлерін марапаттау рәсіміне жиналып отырмыз. Биыл еңбек жолы және парыз байқауына 28 кәсіпорын мен ұйым қатысты. Жыл сайын қатысушылардың тізімі кеңейіп келе жатқаны қуантады. Үздік еңбек әлеуеті, өндірістің үздік жас қызметкері және жұмыскер жастардың үздік тәлімгері. Үстіміздегі жылы аймақтық еңбек жолы атты конкурс ұйымдастырылған болатын. Оған 21 кәсіпорын мен ұйым қатысты. Аталы мереке қарсаңында сол байқаудың жеңімпаздары белгілі болды. Жүлдегерлер осы үш номинация бойынша марапатталды. Владимир Алексюк Шкодиндер әулетінің атынан келіп отыр. Олар 99-шы жылдан бері ауыл шаруашылығы өнімдерін өсірумен айналысады. Бүгін еңбектері еленіп, үздік еңбек әлеуеті атауымен марапатталды. Участвуем первый раз в этом конкурсе. Бұл байқауға бірінші рет қатысып жатырмыз. Үздік еңбек әулеті деген атаққа біздің отбасы лайық болып танылғанына ризамын. Алдағы уақытта өз өнімімізді өңдеп шығару жоспарда бар. Мереке қарсаңында өндіріс орындарында қызмет етіп, еңбегі сіңген ардагер жандар да назардан тыс қалмады. Аға буын өкілдеріне облыс әкімінің атынан алғыс хат табысталды. ТО «Қызылдар суда» жұмыс істедім. Жасым 65-те. Бүгінгі мерекеде мені бағалап құттықтап жатыр. Соған өте қуаныштымын. Сондай-ақ республикалық парыз конкурсының жүлдегерлері де атаулы мереке қарсаңында белгілі болды. Сайысқа қатысуға барлығы 38 кәсіпорын мен ұйым өтініш білдірген. Солардың қатарынан 18 лауреат құрметке бөленді. Жеңімпаздар республикалық байқауда бақ сынайды. Шара соңы мерекелік концертке ұласты. Бердімұрат Баймұқан, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.
Сабит Муқанов, Габит Мүсірепов және Иван Шуғов. Бүгін Абылайхан резиденциясы мұражай кешенде алып тұлғалар атты көрме ашылды. Онда Жамбыл ауданында дүниеге келген әдебиет майталмандарының жеке заттары және шығармалары паш етілді. Құнды дүниелерді тамашалауға ардагерлер мен оқушылар келді. Бұл әдебиет тарихында өшпес із қалдырған майталмандарды еріксіз еске салатын дүниелер. Мұнда желісіміз Сабит Муқановтың Алматы қаласында университетте жұмыс деп жүрген жылдары түскен фото сүретін көруге болады. Сондай-ақ сол жылдары өз қолымен жазған хаты және құжаттарда сақталған. Ал мына жерде Ғабит Мүсіреповтың кітаптары және жазу машинасы тұр. Одан басқа қос ұлы тұлғаның бұрын киген киімдері, тіпті аяқ киімі де бар. Бөлменің оң жағында Иван Шуховтың сағаты, жеке құжаттары мен қаламнан туған туындылары, жәдігерлердің барлығын қоғам қайраткерлерінің туған туыстары, жақын адамдары әкелген екен. Байхан резиденциясы мұражай кешенінде Жамбыл ауданының көрмесі өтіліп отыр. Біздің өзіміздің өлкеміздегі өзіміздің алып тұлғаларымызды, ұлы тұлғаларымызды көрсеткіміз келеді. Күміс көмей әншілер мен мың бұралған бишілер. Алып тұлғалар атты көрменің ашылу салтанатына жиылған қауымның қатары қалың. Амандық Жантеміров, Сабит Муқанов, Ғабит Мүсірепов және Иван Шуховтай үш бірдей ұлы тұлғаның жерлесі. Еліміздің құрметті журналисі бала кезінен ақ олармен таныс болған, әрі шығармашыл жандармен жиі кездесіп, ақыл кеңесін алған екен. Мен енді Сабит Муқанов, Ғабит Мүсірепов, Иван Шуховтарменен өте көп араласым. Оның бірінші себебі мен олардың жерлесімін. Мысалы Сабит Муқанов болса, жетім қалған кезде мен оның нағашы атам Ахметтің Шаймерден деген кісі үйге алып келіп, бала оқытуға қойып, оның күн көруіне көмектескен. Ал енді Ғабит Мүсірепов жерлесіміз, ода бір жағынан маған құда болады. Оның қарындасын менің үлкен ағам алған болатын. Айта кетейік, теріскейлік қауым алып тұлғалар атты көрмені екі апта бойы тамашалай алады. Кейін жерлестерімізге Айыртау ауданынан жеткізілген құнды жәдігерлер паш етілетін болады. Маржан Қасымбек, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна. Талантты жастардың конкурсы Петропавлда облыстық өнертабысқа алғашқы қадам атты байқау өтті. Сайысқа 20-ға тарта солтүстік қазақстандық жас қатысты. Олар шара барысында жиналғандарға өздерінің тың жобаларын таныстырып, таң қалдырды. Толығырақ келесі бейне материалда. Ортада қол темір, ол өздігінше билеп жатыр. Мұндайды күнде көре бермейсің. Сондықтан болар, сырт көзге өте қызық. Ал мынау Александр Ковалевтің жобасы. Ол ақылды дрон жасапты. Оған 3 ай уақыт жұмсаған екен. Қалай әзірледі дейсіз ғой. 11-ші сынып оқушысы ақылды дронды 3D принтерде басып шығарыпты. Мұндай дүниені ауыл шаруашылығы саласында қолдануға болады. Заманауи аппарат көкке көтеріліп, алқаптардың көлемін, өсімдіктің өсу қарқынын көрсетеді. Зиянкестер мен арам шөптерді де анықтайды. Искусственный интеллект, он сейчас везде. Қазір жасанды интеллект барлық жерде бар, бірақ оны адамдар қолданғысы келмейді, себебі тың дүниелерден қаймығады. Бұл жерде батылдық керек, жаңашылдықтардың адамға берері мол, олар істі жеңілдетеді. Осы жұмысым арқылы тұрғындарға инновацияның пайдасын түсіндіргім келеді. Конкурста түрлі қызықты жобалар баршылық, олардың әрқайсы адамзат үшін аса пайдалы. Мәселен, бірі қоқысты қайта өңдеуге арналған қондырғы болса, екіншісі жел конструкциясы. Айта кетейік, жас өнертапқыштардың байқауы қаламызда алғаш рет өтіп отыр. Конкурстың басты мақсаты балаларды өнерге баулу. Осындай бастамалар арқылы өзге де талантты жастар қызықты жобаларды жүзеге асырады деген сенімдеміз. Байқауда топ жарған 8 жас әр номинация бойынша республикалық кезеңге жолдамалады. Яғни сонша ұлғыз өңіріміздің намысын қорғайтын болады. Байболат Бектемірұлы, Айгерім Мұқанова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.